Черкестен сөйлейміз, күн яхшы болсын, бағалы радио тыңдаушылар. Эфирде Республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Баслаймыз біздің замандастарымыз деп аталған радио беруімізді. Мен білемін, сіздің айеліңіз де сіздің ететін құлыңызды мақұл көреді, демеу береді. Соның ақын айтсаңыз екен, қайдай ес етерлер сіздің сауапысыңызге айеліңіз? Иконым көтіре детеді. Қызымда мұнымында бізде ярмаркалар болатан еді. Мен өзімді ашы еслядым деп санаймын. Ашы ясадымдермен мен уже бір туман. И ойландым, ашы мен ясадымдерді болмасам да, мен уже все равно опытым бар. Мен мына Первомайскийде ярмаркалар болады бізде мында. Бір сбор болса, бек сильный сбор болса, ақша жиямыз. Ақша жия алмасақ ярмаркаға шығамыз сату өтпеге. Сол ақшада дәрілерге кетеді сборға. Сол заманда шығып ярмаркада мен де сату өтемін молодежьбан бірге. Молодеждан қамайман сатуым ару жүреді. Қолым еңгіл, Аллаға шүкір. Сонманда мұнына екі ярмаркад бармайым, думайым, қой молодеж өзлерін етсінер деп, қызлар бір арун етеділер, сату өтеділер. Сонман мен бармадым, но кешке тамам мен кеттім ярмаркаға. Кеттім, потому что мен аңлайман, маға бір зат сатып алма керек оннан. Все равно тұқынен барып аламыз. Мен білеймін, ол ақша кетек благотворительнісқа. Мен мың метке, мың ярымға, екі мың метке бір затлар алып келемін үйгі. Түкінен ақшай соңнан алайым. Мен мақшамды анда кетеді. Анда капилкада таслап кетемен, благотворительный фондтың несі бар, баначкалары. Сонда да таслап кетемен. Үйімді де бір лишний бір зат болса, ну, акетпее шалысамын. Білмеймін. Өзімге, үйрегімге бір ару болады соңнан соң. Сүйлігі заманда көп шағынулар естеміз. Біз өсіп келе тұрған ясауқада тәрбие осал дейміз. Қайдам яшау түрленген дейді. Бөтенде ясы көнір айтады. А сіз қалай қарайсызды? Міне сүйлігі яс адамдар. Нақты не зат айтпа боласты? Яс адамдар келеділер ме сізге құлық өтпеге? Яман адамдар да бар. Яшау сүйлігі қиын. Но мен ауырғанда мен оны аңладым. Мен кастрлермен жүретінмін. Операциядан соң. Операциядан да алдым, кастрлермен жүретінмін. Мен түкенге кіре тұрсам, маға яс адамдар есікті ашып, кіріңіз алдымызда деп, сумкаларымызды көтерейім, керекті мен өзім деп, рюкзак іліп жүретінмін артымға. Сөйтіп, со заманда аңладым, со заманда мен айттым ян досымға, бізде молодежьда яман ту, яманнар да бар. Но көбісі ару. Көбісі ару. И қайда барсам да, автобусқа біз сізді кіргізтік дейділер. Мен автобуспан жүрмеймін өйтіп, басын, машинмен жүремін. Ер беріп, отырыңыз, сумкаңызды көтерем. Мен сізді давайте, неден, бұл самақтан түсіреем деп сүйк шалысадылар. Сол заманда мен аңладым, бізде молодежьта да яныпыл адамдар бар екен деп. И мына ачақта да көремін де, яс-яс қызлар, студентлер қайтып келеділер, қайтып қолдасадылар. Ол қаралды да дүния деп жиылады ас ішпей еркектер. Сорға күттіріп полностью обслуживать етіп, ас ішіргеннен соң полностью күттіріп мына сауытты неде өзлері юып, полларын ерді күттіріп порядок етіп кетеділер, сондай молодежьіміз. Ну, яманнар да бар бор арасында қайым. Арулерді көрсең, яманнар деп замечать етпейсің. Ярмаркаларда да көп жүрдім мен. Бірек ярмаркаға қызымды алып баратаным. Сату еттік. Ясым жүреді. Сөйледі міне айда бір қайтам, екі қайтам шығамыз. Тоқтатпайсыз қолыңызды онда? Тоқтатпаймын, тоқтатумын. Анда бармасам уже сағынып тұрамын қызларды. Соның үшін яс қызлар менді сүйеділер, көрселер көтері бірімізді құшақлап нетіп, қардаш қауымдай болып тұрамыз. Бәне айтып оздыңыз, сіз ісі аспын әжетісіле ол бас есапларын бірісі, мне қартларға, сақатларға, қараусыз қалған адамларға. Оннан басқа да сіздің мына фондыңыз, сіздің ямағатшылыңыз, карлейді, дарманлар манда, мне дарманлар да еткересіз, дарманлар да аласыз. Соның ақында бір азымаз айтсаңыз екен. Бір бек ауырған адамдары бар, бек ярлы болмай. Ну, сондай дәрілер жазадылар, бағалы дәрілер. Адамдар ала алмайдылар. Біздің фондтың адамдары барып Зеленчукқа да, Карачаевскке де, мына ауылларға барып анкетирование етеділерді. Анкетирование ман дәрілер алып
акетедилер ауырган адамдарга, эми мынына медтехника акетедилер. Кимге зат керек сондой затлар мен ярдам этедилер. Мынына ораза айында акелип прямо кой союп садака берип кетедилер лөстүрүңүз деп акшалай бередилер. Мынына сасларга кеттикте именно ора недин бай недин ораза кутулгандан соң последний күндөр оразада пакетлер акетемиз нелерге. Оны спонсорлор береди о пакетлерди акетиңиз деп. Карт адамдарга кайдам куртка керегим, кайдам бечаблык керегим, кайдам аяк кийим керегим, бөрклөр керегим, кайым көлөк керегим, сондай затлар и пакетлер продуктовый. Мына астан башка пакетлер и икон продуктовый пакетлер акетедилер. Кайым күлала майман, шайман, сармайман, секермен. Сонды продуктовый пакетлерді, икон пакетлер акетедилер, сонды ауырған адамдарға. Көп адамдар уже дептен етпейдилер, прямо ачаққа келіп бередилер, садақа беріклерін, лөстіріңіз деп. Міне, адамге ярдам еткеннен соң, керексіне тағанларға бір ярдам қолыңыз созғаннан соң, өзіңіздің көңіліңізге дейді олады? Көңілім ашылды. Өзімді сүймеймін енді. Бастап ауырғанда бір... Өзім-өзімді бір аяп кеттім. Сонда поликлиникаға жүріп басладым лечениеге. Қарадым, яс адамдар 26 жасында, 30 жасында инсульт. Жүре алмайдылар. Ондайларға қарасаң, өзіңді сау деп білесің. Өзімді адамдармен таныстым. Орыстар айтқандай, круг общения поменяла. Сонда инвалидтермен поликлиникаға шығып лечениядан анерге скверге барып отырады аның. Хабарымыз бір еді. Или кафеге кіріп пицца не жеп кетеді аник, сөйтіп өзіміздің көңілін көтереді аник. Білмеймін ма деп қараймын да, бек ауырған адамдарға қарасаң, Алимат, өзіңді бір саудай көресің. И уже жыланғың келмейді біреуге де, анерім ауырайды, аяғым жүрмейді, тұра алмаймын ертеңде деп біреуге де айтқың келмейді, потому что ауырайды, шүкір аяғы үстінде мен дейсің, тұрасың ақырын, ах, оқ деп тұрасың да кетесің. Аллаға шүкір. Светлана, сіз қалай ойланасыз? Соңғы заманларда бізде Россияда болсын, біздің республикада болсын, әлі салы дүнияда да бар. Міне, ярдам етпеге асығатын адамдардың бір қозғалыстарда бар, волонтерлардың қозғалысы дейміз. Сонымен байланыста бізде республикамызда, республиканың орталығында волонтерлардың саны қосылам, міне, соңғы жылдарда алып қаранды. Қосылады. Бір-бірлер арып кетеділер, бір-бірлер басқа жерге көшіп кетеділер. Ну, яңға адамдар келе береділер, келе береділер. Иконулым келеді, мама, ана қоңысымыз келді. Ода сасылар әкетеді. Затпан әкетеді, оның машины жоқты. Скутерман әкетеді, дейді. Сондайлар да бар. Орыслар да келеді, мұсылманнар да келеді. Сонымен да, білмеймін, онды... Дін, міллет қаралмайды. Қаралмайды. Орыслар да бар, мұсылманнар да күттірес келеділер. Уже бір қайтам келсең, оннан шыққым келмейді. Бір ару қазан асадылар. Кухнялары тап-таза. Көтірі шикенгендей ту. Поварымыз бір ару. Повар датаво таза айтып асады, мұны өзіңдігі үйді қайтып асасынды. Сүйтіп асадылар ауырған адамдарға, өзім көзіммен көргенмен. Біздің поварымыз ауырып, больницада жатқан еді. Ана жылда. Сонымен тіледілер, кім келіп, кухняда враз нетіңіз деп, қазан аспаға. Мен аспадым, но келіп со картошка не аршығанды, соған не неткенді, со келіп ертеңте 8 сатке, біреуге екеуге дейім, біраз где-то бір 5-6 күн жүрдім, өзім көзіммен көрдім, қайтып асасылатан. Ну, көтірем не стерильность, тазалық, тазалықтан білмеймін, көтірі шикенгендей ту. Үйде дөйті баспай бор бірлер. Өз ұрқыларман келіп құлық өтпеге сүйгенлер сізге ардайымда керек болам. Міне, волонтерлардың саны бірерлер кетеді, тез бірерлер келеді. Сөйлегі заманда міне сізге әрбір сүйгенін адам келмей болам. Керекілі мен те волонтерлар сізге? Керек еді. Адамдар құлық өтеді, күнде де жүре алмайдылар. Бірелері суббота воскресеньеге шығадылар. Бірелері сауап күнде жұма күн шығадылар. Сөйлеуді керек еді, сөйлеуді міне тілегім келеді. Көтірі танысларымға, жолдасларымға, кімнің айда бір қайтам, айда екі қайтам, бір 40 минут заманы бар болса, ярым сағат заманы, кіріп, еріп, со пакетлерді алып, қарт адамдарға үйлеріне әкетіп, столға самаға,
bir aru savap eti gidiler. Özlerine de aru olağıdı. O da bir ikon savap. Onda köpü kılığı ötpey gerek tu. Aylap, kündü de varıp. Zamanın var mı? Keldin. Zamanın yok. Aytasın, şıqalmayman. Zamanın var mı? Mine, bizde gruppa var. Razvozka dep. Волонтеров. Со заман сонда язады каждый. Мынадай күндө мен келемин, мына маршрутту мага бериңиз деп. Сүйтүп жүрөт мен карайман да иконулум куру жазып турады. Третий маршрут мне деп. Сонман сүйтүп адамдар жүрөт. Күтүрө ондай эртеңтин кешке дейм онда кулуп отурма керек туу. Со ярым саат заманыңыз болсо, жумада бир кайтам, айда бир кайтам, эки айда бир кайтам. Автоволонтерлер ausıp duradılar. Biri o ketse, biri o keledi oruna. Biri o ketse, biri o keledi. Kova demler. Bayağıtım sonuçun bizde künde de bir adem kılık otpeydi kün sayın kün sayın. Volontörler köpte, sonuman da ausıp duradılar pastayanına. Yemada bir gaytam aladı, biri ayda bir gaytam geledi. No, bizde açakta aytkanday, bivşik volontörov ne bivayet deydi. Daşı bir yıl biraqa ket baska kalada yaşap kelseler, olar kaytadılar taadı. Biz kayttık, biz taadı kılık otemiz. Bir ayeldey olup turas. Bir ayeldey olup turamız. Действительно, bir ayeldey olup turamız. Өкүнүшкө мен сөйлөгү барлыкта сөйлөгү ару дүйнөдө аштан бирде өлмөйтөн дүйнөдө өкүнүшкө касымызда керексине тагандар да бар, караусуз калган адамдар да бар. Бу затлар не затпан байланыштуу экен? Мен билем, сиз мине авто волонтер болуп жүргөн заманда сондай адамдар менен арасасыз, хабарлашасыз, алардын да бир хабарларын эстесиз. Билмеймин, бирөөдүн бир эсли Kıskayıklığa baratanım, invalidin kalaskımın yürütaneydi. Bırakaytan barıp, kasında savkın oturup durgaman, masterler gelip şkafına jima gerekliler, biraz jistirdim, yüms, öylüydüm, havırladım. Bir oğlum avariya tüsü bölgün dedi, bir oğlu da invalid dedi oğlum dedi. Sonunda ademler yalgız kaladılar. Onlarga varsan, kaytı süyün ödüler. Orman havarlasan, orga arus svedep kırsen, den sağınız kaytı ettesen, Olar kötürü ırıydılar. Kumbulları yazıklarım. Kadi buladı. Süyünüdüler. Ballar da yolup süyünüdüler. Ballar da yolup süyünüdüler. Kayday terbiye vermeye gerekti. Balağa mı nasıl olsa katı, ağır dünyada yumsaklıkların yoyması için özlerinin kollarının, yardım kollarının zamanımın kasındağı gereksinine demge sozlar için balada kayt terbiye alama gerekti. Kalay olanastı. Biz sonday zamanda üskümüz kütüre ikonlarge tınlap, kişkilerge yardım etip, sütü üskümüz biz. Bizim pakalene sonday pakalene. Sölüğüm aladırda yaman tu. No, bilmemen, ona adem özü yetpeye gerek. Özün aklına yetpeye gerek adem. İli adem uzı bizde aytatta basınğa yetse dip. İli basınğa yetse uzı sozatlarda anlaysıma. Bilmeymin, kajdı adem öz yetpeye gerek de göremen aqılman söz atlarga. Oylanmaya gerek, men mine aru yaşayman, a menin osal yaşaytanlar bar dep. Süt oylanmaya gerek. Ноғайда бұрыннан алып не бары затта елден басланған, әйелде қайттырып алсаң, үйкен бонда да сөз атларды етпеш алсасың, сіз өзіңіздің әйеліңіз ақында айтсаңыз екен, кімлерден сіз қайда тәрбиеланған, сізді қайдай тәрбие бермеш алысқан сіздің өзіңіздің ата-анаңыз. Мамам ерте кетті яшауды. Яшауды көрмеді. Біз дөртеуік. Бесінші сіңліміз де бар сөйлі. Мама бізді үйреткен. Біреудің кісідің затына тимеңіз, ұрламаңыз. Сондай воспитание берді бізге мама, дөртеуміздің ішімізден де дөртеуімізді көтере білмеймін. Өзімізді яныплы деп көреміз. Үйренгеміз өзіміз жасауға приспосабливаться етіп, өзіміз өзімізге ақшаны тауып үйренгеміз самостоятельный болып, орысша айтсаң. Мама ерте кетті жасаудан, папам біраз жасады. Со өзіміз, сөз жизнь өзіміз, өзіміз, үш балатты өзіміз өстірдік. Ян досым Дагестаннан, Нұрлыбаев. Үш балады қилансақты өстірдік өзіміз. Малларды үйреткіміз сөйтіп. Каждый ана баласына арузат бергісі келеді. Бір ана да үйретпейді. Яман бол, яман зат ет деп. Каждый ана үйретеді. Бір-бірде
упущение да етіледі родителлердің арасында. Бір бірде керексіз затларды етеділер балалар. Ну, он үшін ту ол. Каждый ана баламды ару етейм деп ойлан. Сауаплыққа ноғайда бек көп айту тақпақларда бар. Берген қолы құрмас дейді, игілігін кем емес дейді. Сонымен байланыста, міне ямағатқа қадай шақыру қаратырыңызды. Қолыңнан бересің, бір қол, екінші қолыңнан аласың дейді ана мама. Игілік етсең, артқа қайтарсаға, қайтпаса балаларыңа қайтар дейді ана мама. Қайтам сүйтіп үйренгенбіз, действительно игілік қайтпай қалмайды. Қайтады игілік. Кімге де бір игілік етсең, менің ұлымның бір жолдасы бар еді. Үксіз болып та қалды жазық. Ясым қайта таным, Тимурчик соны әкеліп ашырта кеш сайын деп. Кеш сайын әкелді соны ашырта деп, орыс бала. Со бала сүйтіп не етті, қайтса да адам болды, наркоман да болмады. Қай диару яс болды, сөйлі Питерде жашайды. Сөйлі келсе, мені көтеріп анасында еді құшақлап. Енді ол қайтарады маған мен оған еткен игілікті. Игілік етпей асықпа керек. Қай заман доп төбелігімізді білмейміз. Игілік етсең, арутте біз сүйтіп үйреткендер, даже мына ачақлар нелер болмай, благотворительный фондлар болмай. Біз сүйтіп яшағанбыз да сүйтіп өскенбіз, игілік етіп. Біз еще школда, помню, юротаник не еді, есімде. Школда юротаник ветеранларға, нерге қаралдыларын сыпырып, бізді учительдер жібереді, анелер сүйтіп. Барыңыз үйін жиыстырыңыз, қаралдыларын сыпырыңыз, су тасыңыз деп, о заманда кранды су басқаромда еді. Сөйтіп бізді кішкейлеу үйреткендер, соны мен даже серісінгенде етпеймін, мен оны бір нормальный явлениедей көремін. Ауылда да біреуде қиындық болса, вес қоңыслар жиылады. Вес игілігің, қиындығың саулай қоңыслар. Саулай қоңыслар жиылады. Вес игілігің, вес қиындығың сонелермен болады. Қоңыслар мен қардаш қауымман болады. Сен бармасаң да білмеймін. Юрмеге керек, бармаға керек, етпеге керек. Бүгін бізде қонақта Черкес қаласының яшаушысы Светлана Нұрлыбаева. Мен болсам сізбен бір ма деймін, амандасамын, яқшылық маңыз. Бали, жолдастар, сонымен біздің бүгінгі беруіміз соңына келді. Яқшылық тілеп қалыңыз.